Оңтүстік тарихында өзіндік қолтаңбасы бар Асанбай Асқаровтың туғанына биыл 94 жыл толып отыр. 15-42 күні зиялы қауым өкілдері Шымкентте ірі тұлғаның ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімімен шектеліпті. 1978 жылдың сәуірінен 1985 жылдың шілде айына дейін оңтүстік Қазақстан облысының бірінші басшысы болған Асқар Асанбаев Күнгейдің экономикасын көтеруге, халқының әл-ауқатын арттыруға елеулі еңбек сіңірген. Ол кісімен сөйлескен кезде рахаттанып қаласың. Ол адамдармен сөйлескен кезде сондай бауырып алады. Адамдарды барлығын өзіне туысқандай, баласындай, ағасындай, інісіндей, әкесіндей көріп сондай сөйлесетін адам еді, өте тамаша. Мен бүгін соғысының туған күніне бас иейін деп осыған келіп тұрған сәтім. Осындай жігіттер, осындай азаматтар елімізде көбейе берсін. Бұл кісінің әруағы халықтың аты, халықтың есінде мәңгі сақталады деп ойлаймын. Асанбай Асқаров 80-ші жылдардың орта кезінен қуғындалып, жалған айыппен қамауға алынды. 1987 жылдың сәуір айынан 1991 жылғы тамызға дейін абақтыда отырды. Асқаровқа тағылған жала 80-ші жылдары белең алған қазақ зиялыларын қуғындаудың құрамдас бөлігі еді. Тергеу кезінде оған 90 көтерілісін ұйымдастыруға қатыстылығы, ұлтшылдылығы сияқты кінәлар тағылды. Бірақ Асқаровқа тағылған айыптың мүлдем негізсіздігі анықталып, Қырғыз Республикасы жоғарғы соты төралқасының шешімімен ол толық ақталды және азаматтық құқықтары қалпына келтірілді. Әділ кісілер болған кеткенде, Қонаевты айтсаңыз болады, Асанбайды айтсақ болады. Бәрі де тура жолда жүрді ғой. Тура жолда жүріп әйтеуір істерін жалғастырды. Осындай адамдар көбірек болса, қазағымыздың елінің рухы биік болады жаным. Асанбай Асқаровтың соңынан зәулім ірі сәулетті ғимараттар мен мәдени демалыс ошақтары мұра болып қалды. Күл қоқыстың орнына салынған дендросаябақ бүгінде шымкенттіктер мен қала қонақтарының сүйікті демалыс орнына айналған. Ал зообаққа келушілер жануарлар мен аңдар құс әлемі жайлы ой өрісін кеңейтіп қана қоймай, жасыл желекке оранған бақта тынығып қайтады. Мы приехали из России к вам в гости. Мен Ресейден келдім. Осыдан 20 жыл бұрын зообақтарыңызда болғанмын. Өте ұнады. Осындай керемет нысан салған адамға мың алғыс. Программа у вас. Спасибо тому человеку, кто основал этот зоопарк. Асанбай ағаның бастамасымен салынған балалар темір жолы республика бойынша баламасы жоқ нысан. Тоқырау заманында күтім болмай тозығы жеткен балалар темір жолы қайта қалпына келтіріп халықтың игілігіне толық тапсырылса, ол кісіге деген құрметімізді білдіргеніміз болар еді, дейді тұрғындар.